қаладағы кен той қалың базар жақын жәрменке оқыс бір апат қат қабат әбігер кездер болса кейбір ашаршылық жылда қаланың көп кедейі осы бектоғай сейіл мен, сейілмен ең алдымен ақылдасатын абайды бұлар өздері тосып жүрген еді соның үстіне паулокпен бірнеше кездесіп әр жайды ойласып болған соң абай бұларды өздігінен де шақыртып еді осы екеуінің айтқан сөзін абай кейін келіп кетіп жүрген әр топтың адамына да қайталап қадағалап айта түскен бектоғайларға білдіргені қаланың халқы кім айтса да бұл арызды жасамасын да қол қойып ырзалық білдірмесін біз мүфтиді тілемейміз десін себебі қазақ ата бабасынан бері соншалық құлайшыл боп діншіл боп өскен халық емес өзінің ескіден келе жатқан ақ қараны өзінше таныған түсінігі бар халық өзінің жолы заңы әдет құрпы бар ел енді соның бәрін тастап шариғат жолымен жаңа өмір құрам деп көксейтін қызығатын дүниесі жоқ Үйткені қалықты көгертетін шариғат емес өнер мен білім ал өнер білім шариғат жолында демес, ол өнерлі елден үлгі жолында Өзгі төрт тарапын келісіп енді тек мүфтіге қарауың па одан өнерінен пайда тиетін елдің сол жақсылығын алып пайдасын көрейік ал дін қарындас боп қосыламын деген ұран біздің көкейімізге қонбайды халық болып айтсақ көңілімізге жақпайды себебі ол өнерден білімнен қашықтатпаса жақындатар жол емес мүпти бізге қол емес осы жүрген молдалардың өзі де жетеді деп ақыл байлау жасаған және де көпке кө сөзі көп тұрайтын бектоғай осы жайды ұғынумен бірге абайға кейін оңаша кеште тағы келіп еді ол өзі білген үстіне білсем ұққан үстіне ұға түссем үсті дейтін көзді қарақты құлағы түрім адам еді соңғы бір кеште сол келгенде паулов тағыда да абайдың қасында оңаша кеңесте отырған еді абай бектоғайды өздерінің қасына алды пауловпен анда санда ақылдасып отырып табақ қағаздың үлкен бетіне кесек жазу мен 5-6 беттік ақыл сөз байлау сөздерін жазып берген шайдан соң құмашытың үйінен бектоғайды жөнелтер жерде жаңа қағазды бүктеп беріп абайдың ескерткені бар еді бектоғай сен мынау қағазды өзің ғана оқыда да өзгенің көзіне көрсетпе жұртқа ақыл айтудан бұрын өзің осыны қайта қайта оқып ұғынып ал содан кейін құдай берген тілің бар ғой өзіңнің екемің алда өз ақылың менің ақылым ғып айта бер деген бектоғай жиренмұрт жоқ еін кеділте күліп әппақ кесек тістерін ақсита тұрып абайды құптап бас изеген абай мырза басыңа жи аузыңмен айт өзіңдікі қып айт дедің ғой оның құбақ, жаман би жанына жияды деп кекетіп айтқан қазақтың да қағидасы бар еді қара заңы бар еді әй hey, бірақ соның бәрін айтсақ та мен құлақпен ұққаннан гөрі сіздің қасыңыздан әрдайым қалтама салып әкететін ол артық көретұғынмы деп қулана күлді ол айтып тұрғаны ақша пұл емес абайдың бұл білмейтін тыңнан жазылған өлеңдері соны бұл әр кезде абайдың қасында отырып көшіріп алады не біреудің көшіргенін сұра алады содан алып барып жаттап әргезде өз айтатын ақыл сөзіне дәлел тірек қып қосарлап жүретін абай бұның осындай зеректік ұқыптылығын дос ниетін ойлай тұра сүйсіне қарады оғына күлді бектоғай жаңағы сөзіне жалғап қазіргі қағаз туралы байлауын айтты сол айтқанындай осы қағазда олқы қағаз болмай тағы бір олжам болар деп тұрмын бірақ тапсырдыңыз ғой ұқыпты болармын бөтен көзге көрсетпек түгіл сүйкетпеспін де деп жүріп кеткен сол бектоғай мен сейіл сияқты абайға ар жақтың көп жұмысшысы кедей кепшік атынан сейіт әбендер келіп ақыл естіп кеткен қала ел кісілермен байланысты тобынан абайға әрістер жөнінде араласып жүретін қали ақбасып кеп сөйлесіп кетті бұл да абай сөзін түгел құптамаса да мүфтиге қарсылықты нық ұстады оның дәлелі мүфтиге қараса бар дүниені шариғатпен жүргізу керек елдің өмірін мешіт билейді бейлігін қазылар жүргізеді қазақ қыз айттырса күйеу күйеулетіп келін түсірсе әмеңгерлі жесірлі жайға ұшыраса енді оның бәрін өз қағидасы емес шариғат бұйрығымен жүргізетін болады дегенді үлкен қарсылықпен айтушы еді дәл осы жөннің өзінен де ол абайдың бір ақылын алғанды мақұл деймін мүфтиге кірмейік деп сөйлейтін қаланың сәудегер жағының көпшілігі болған есберген төлепбек кәріпжан сияқтылар қызық мінезге осып жүр олар үлкен байларға өздерінің іш наразылығын өзгі кезде көрсете алмайды өз үйінде оңашада жылап жүріп әргімге шағым айтып жүріп бетпе бет келгенде күні түсіп отырған көктөбел үйлі байлардың қақпасының алдын ықтайды бет қарай алмай бағына беретін қазір солар тобынан абайға есберген келіп кетебеді ол талай жанға базарда дүкендерде керуен тосып қала сыртынан шыққан жүрістерде көп кездесті сонымен 20 отыз өзіндей ұсақ алып сатар шолаққол сәудегер атаулының қоңырқай тоқал үйлеріне тараған байлау үлкен байларға ермеу болды біздерге не керек сейсеке мен молдекелер бір жеден шығып жатса олардың дастарқаны бір жайлатын өрі ортақ есіктерінен сығалауға да батылымыз бармайтын біз болыссақ көппін болысайық сол қазіреттің шақырғанына да байдың бастағанына да тап жол бермей ақ қояйық имампус емес қой куәландырушыға беріп Ақұжатты бақшашыға өткізіп үй жайымызды қат жотқа іліндірмес десе беретін әрине есбергеннің бұл ақылы дараған сәудегер бар да дарымаған да бар онысы әр сәудегердің әр үлкен байдан алатын ғинуардағы дағдылы несиесінің сомасына қарай бөлінді есбергендер қандай қарқ болған жылы маң сомнан артық несие алып көрмесе қодыға қоңыртай сияқты ағаш шатырлы үй жарап қалған үлкен байға қадыры барлау азғантай топ сәудегерде бар олар несиені үш мыңға кейде бес жеткізіп көтеріп алып жүреді бұндайлар есбергенге тоқыраңдап ұрысып айтқан ақылын алмай кетісті қысқасы енді бір жұма орайында семейдің аржақ жақ бер жағы және толып жатқан жақын елдер жата ауылдары мүфтиге қосылу туралы байлау сөзін айтатын кез жетіп еді сол күн тақап келгенде осы басында жүрген әнеугі көкбай айтқан имам қазірет бай мырзалар оқыған қаратаяқ зиялылар қатты түршігіп түңілетін күй туды арыздар түспей қойды сан қазақ ноғай үйлерінен түсті деген арыз жүздер ғана болп саналды осыған күйініп бүлінген сегіз тоғыз мешіттің қазірет қалпелері қаланың бар қалқына кісі жүргізді базарларды қабарлады. сонымен мүфтиге қарау жөнінде сөз байлау үшін мешіттерге қалықты шақырып арнаулы жиындар жасамақ болды бірақ семейдің хазіреттері байлары өздерінің масқара болғанын дәл осы мешіттер ішінде көрді қазақ қалқы бірде бір мешітке бармай қалды күндегі келіп жүретін намаз қой, діндар кәрі құртаңдар болмаса қаланың мәхалла халқы дейтін кедей тобынан көп сәудегерінен керуенінен де қазақ атаулы келмей қойды сонымен бірге мүфтиге қарамаймыз осы жақсылығын қазіреттер қазақ жұртынан аулақ етсін деген сөздер көп жақтан қатал соққыдай жете берген сөйтіп енді міне бүгінгі күні бар қазіретпен пен байлар үлкен бір байлаулы жиын жасамақ бопты анық қалығатынан сөйлейтін кімдер екен недер екен соны естімек айтысып көрмек болысады сөйтіп бер жақта үлкен залы бар бас мешіт медресесін белгілейді де соған қала халқының әр тарапынан көп жұртты шақырады бұл жайдан алдымен хабарланған тағы да бектоғай сейіл сейіттер болатын абай қазақ адамының бәріне жаңағы медресеге баруды бұйырды өзі және барған еді медреседе бірнеше жүз кісі сыйып дәріс бөлмесіне кілем көрпе жайылған еді ас жоқ сөздің жиыны үлкен ұзын бөлменің жерге төселген орын жайларына қалық көп сейді. Төрлік орынды аржақтың мешіттерінен келген ғабділжаппар ғабдірозақ хазіреттер мен ысқақбай садықбай дейтін байбатшалар алыпты бер жақтың қазақ байларынан сейсеке білеу қажы да сол төрді отыр Әшім қожа мен Ақметчан қазіреттер және сол қатарға жайғасыпты бұл топтың егі жағын ала ақ жаға салған прак суртік киген және біреулері оқалы жаға сарала түйме таққан қазақ шенділері тізіліпті қазақ ноғай байларының кигендері өңшең мәутімен ұстаған жасыл көк қарышіктер көбінің сүйетіні тамақ ішік болса керек сол көбірек бірен сараны ғана жанатішік киіпті Қазіреттердің бастарында сәлделері осы жайында әхлі истам қауымына арналған ғұзыр жайды қарасөзге шешен ақметжан қазірет айтты ол жартылай кітапшылап, жарымын қазақша мақалдап мәтелдей сөйлеп ұғындырып беріп еді абай бұл жиынның кеуде тұсында бектоғай есберген сейіт пен әбен тәрізді қал адамдардың ортасында отырған бұған тақау жерде қали серкелер бар екен олар келелі сөзді абайдан күтіп отырғандарын күбірлесіп байтысы отыр ақметжан қазіреттен соң ноғай байларынан ысқақ сөйлеп мөфтейдің қажеттігін айтты сейсеке де қазақы қара сөзімен оқымаған адам екенін білдіріп отырса да тілеуіміз бар ниетіміз қабыл болсын мүфтиге ден қояйық қазақ баласы деп сөйлеген абай енді аңдаса қазақ төрелерінен бұнда тұрғандар, петербургта оқитын студент болашақ адвокат сақбаев бар екен нұржанов дейтін кесек денелі салқын қалың қабақты ұсақ шұбары бар сырт ажары салмақты бір шенді отыр абайдың сыртынан естуінше бұл топтың ақылшысы осы сөз жөнінде тағы басшы болып жүрген қазақ төресі әзімқан жабайханов еді оны сыртынан көптен естігенімен абай бұрын көрмеген болатын қазір сарманов данияр самалбек сияқты өзі білетін тілмәштар мен жаңағы нұржановтарды жағалай қарап шығып абай сол әзімханды іздеген оны бектоғай біледі екен бұл арада жоқ болып шықты сұрастыра келе ол кешелер петербургке жүріп кетіпті бұл жердегі жұрттың өтініштерін арыздарын сонда тосып сол жерде іске асыруды өзі тіленіп мойнына міндет етіп алыпты дейді мұндағы қаратаяқтарға қазіреттер мен қалабайларының ел адамдарының сөзін түгел бір араға қосып бірақ байлау жасатуға тапсырыпты және солай болады деп сеніпті де өзі жүріп кетіпті абай оның мұнда болмағанына біраз өкініп қалды себебі дәл осы тұста сол төремен бір сынасып кездесіп көрмеген өйткені 97 жылғы санақтың тұсында оның істеген мінездері мен айтты деген сөздері абайды ол адам туралы бір сыншылы ойға қатаң байлауға бейімдетіп жүретін бүгін сол әзімқан абайдың алдынан тағы көлденең келіпті мүфтиге қазақты қаратпақ кісінің бірі сол бопты жиын әуелі мүфтиге қараймыз деген қаратпақ болған топтың сөзін түгел естіді оқыған қаратаяқ тобынан жаңағы сақып сақпайып та бар ынталы сөз тілектестік айтып шықты оның аузынан бұрын шолтоңдаған екі қолы тынымсыз деп тұрады екен алақанын бір жазып бір жұмат, біресе өзінің кең танауын кесек мұрнын сол алақанымен қағып қағып сөйлейді екі көзі тасырайған алқым іскен жуан мұртты түксүйген қарасыр жүгіт екен сөзінің бірін екпіндеп бастап жарым сөйлемге бармай ақырындатып өзі жұтып шала естіртіп айтады аузы сөзге олақ болса да алқыны екпіні күшті тәрізденеді кенеулі ойы жоқ ылғи нұқып нұқып әр жайдың атын айғайлап атап басын шалып өтеді өзі тегі мұсылманша оқып көрмеген болу керек мүфтиді мүпти деп атайды молдалардың кітапшылап сөйлейтін сөздерінің көбіне тілі келмейді онысын және елемейді де шайқұл исламды екі жерде аузын алайын деп қалай айтатынын ұмытып тілі келмей қалды сонысынан және қысылмастан шы, шы деп тұрды да ну қақ иты там деп алып әлгі бірдеңе ислам деп бір айтты екінші бір ұрайы келгенде жаңағы ислам деді бұл топтар сөйлеп болған соң жиын біраз тынып қалған кезде абай сөйледі абайдың бұл жолғы сөзі салғаннан мүфтиге қазақ қалқы қараудың қажеті жоқ деген тура жара сөйлеген кеңестен бастады еді ең әуелі ислам дінінің қауымы болмақ дейді дін қарындас деп мысырдың арабынан үндістанның мұсылманынан Стамбулдың халифа сұлтанынан шайқұл истамнан россияда сибирде жатқан қазаққа қарындас тауып бермек туысқан таппақ болысады ең алдымен осының өзі жалған әр халықтың қалын қауымын алсақ күнделік тірлігінде сыбайлас көршісімен келісіп күн бізді халифаның мұсылманымен жақындатамы деушілер ең алдымен қасымыздағы көршіміз орыс қалқынан алыстатам дейтін болады айтпаса да ол айдан анық, ал сол орыспен қайтып сен алыс боласың қазақ халқы Жек адам да тұтас қауым қалықта, да, жанды тірлік етеді тірлік дегеніміз мынау ішкен су жеген тағам киген киім өмір сүрген үй ортаң өзгені қойып семейдің қазағы сен айтайын мынау ертіс сенің өзенің емес орыс қалқының өзені болатын ендеше ең әуелі семей халқы қазағы ең алдымен сенің ішіп отырған суың орыс халқының суы екінші жеп отырған наның өзің егін екпейтін еңбек саумайтын елсің орыс мұжығының өсіріп беріп терменіне тартып әкеп беріп отырған оны. одан қала берсе киген киімің кірген үйің барша бұйымың мен жиының бәрі бәрі орыс халқының қаласынан өнүрнің келіп отырған дүниең сен осыдан алыстамақсың ба алыстасаң тырдай жалаңаш кетіп бар да қарынды таба ғой екінші біз қараңғыда жатқан қалың тұман басқан надандық тұманы басқан соры басынан асқан қараңғы елміз бізге ең алдымен не керек білім жарығы керек өзіміз надан өтсек ендігі нәсілімізді болса да тез оқытып дүние танытып көзін ашуымыз керек асығуымыз керек бұл жолда сол жөндеде бар жарығын ала білсең аямай беретін досымыз орыстың өнері орыстың үлгілі қауымы үшінші мүфтиге қарамайтын себебіміз әйеліміз үй тірлігіміз тілемейді біздің әйел жынысымыз онсыз да сорлаған қауым ал мұсылманшылықтың анық орнап шариғатымен түгел баурап алған елдерін ойлайықшы ондағы елдер жайы қазақтың қаралай елінің де қалың сорда қараңғы көрде бүгінгі қазақ әйелінің басындағы базар малындай ақ ноқтаның өзіде жетерлік қаза енді апарып оған шадырамен шәшуән перде мен пәрәнжі желек пен шапан жауып тағы да тұмшалай түсудің қажеті жоқ қазақтың қара заңынан ата баба надандығынан алыса жүріп құтылу оңай ал мүфтиге қарап дін қарында сіздейміз деп қараңғы түнекке тағап арып, өзі жабайы жұртты қамау ол бұл күнде адасқандық аяп байсам адасқандық қада байсам қастық ермеңдер бұл сөзіне қазақтың момын елі қалың жұртым менің айтар сөзім осақ деді абай енді байқады бұның арт жағында отырған қалың ел бар екен олар сейіл сейіл сияқты қаптап келген жұпыны күйімді, қоңыр пішінді жаңағы абайдың өзі отаған қалың жұртының қаз қалп екен олар дабырлап бәрекелді осы сөз сөз абайдың деген рас керегі жоқ осымен тұрамыз халықтың ойын абай айтты десіп дабырлап ажарлана сөйлеп қалдырап қалды бар молды имам атаулы да енді абайға қарсы беттеп сөйлей алмай ауыздары буылып отыр әсіресе жаңағы қалыға жарым көргені олар сескеніп тартынып қалған тек жаңағы сақпайып, сақып қана оқығандар арасында толаңдап, бірнеше сөздерді орысша айтып енді абайға қарсы басын қақшита көтеріп алып сөз тастады сіз қалай абай дейді сізді ақын дейді сіз қалай білмейсіз бе дей беріп абай оған әуелі бір қатты зекіп қолын қарсы сілтеді ең алдымен адасқанды сендердің өзің қойсаң етті оқыған дейді көзді қорақты дейді сендердің осы жиында не ақыларың бар еді не қара басып қаңғып келіп жүрсіңдер деп қатты қатуланып ұрса сөйледі ана осы кезде шұқшиып жүресінен отырып ап тағыны ұқындап сөздерінің басшағын айғайлап айта бастады Дені жоқ ел болмайды Жақ селдің бәрінде дін бар діні бола өнерлі болады қараңыз католиктерге сіз айтқан орыстың да кіняздары оқымыстылары ақындары бәрі де дені бар қалықтар деді абай жә қаңғырлаған қоңыраудың қуысекен қуыс екен ғой деп алып ентелей сөйледі Дені бар бірақ алдама жұртты олар өнерлі болғанда дем басыларына бастатып өнерлі болған жоқ дін басыларымен ашы ғой, анық білім басшылары алысып қарысып отырып өнерлі болған жақсылық шығады десе сенің надан еліңнің ортасына әкелгенің осы ма жаңа буынның зоры болар десем соры болар сырларың бар ма қазақтың қалтаңдаған шенділері қара таяқтары байқадым да түңіліп отырмын мен сенен мынау түріңе қарағанда сен алдарсың қалай алдарсың әлі кімдерді алдап кімдерді сатпас екенсіңдер аулақ болыңдар ендеше мынадай төлелерден сақ болыңдар қазақтың қалқы деп абай айналасына тағы қатты жар салды өкім айта бұйыра сөйлегенде жаңағы абайды қостаған қалық, енді сақпайыпқан емес барлық басқа қара таяқтың төрдегі азғана тобын түгелімен тапап кете жаздады жетті болды доғарыңдар сөздеріңді абайдан басқа ақыл айтпасын бізге керегі жоқ сөздеріңнің деп орыннан тұрып қожырап болған жұрт сол ашулы айғайының үстінде тарай берді абай өзінің әбден женген жайын аңдап енді жаңағы сақпайыпты күлкі етті оның лаулап балдырлап отырған қалпын сәл тоқтатты да айғайлап сөйледі сен адвокат бұл имамдармен қайтып дос боласың өзің керек десе шайқыл исламды дұрыс айта алмайсың какой то ислам дейсің соның өзінен ақ діннен шыққан жоқсың ба бұлар мені күпір сені кәпір десе ырауа ғой деп қатты күлді абай қасындағы бектоғай сейіт қалилар да мәз болысты бұл қыстың ойда жоқ өзгеше бір жиыны абай мен қалықтың осылайша анықтап жеңіп шыққан жаймен тарап еді бірақ соның орайына осы күні кешке семейдің жергілікті сақшысы берген жасырын бұйрық бойынша федор иванович павлов тағы да абақтыға алынды абай үйінде осы күні қатты тінту болды бес кісі жандарымдар келіп құмаштың үйін астын үстіне шығарып үш сағатты міскіді іздегені әлдегімнен естіген бір еміс хабардың дерегі болатын жергілікті сақшыға ол арызды екі байдың қолын қойғызып болашақ адвокат сақпайып жазып түсірткен арызда қазақ халқын аздырушы абай деген оның үгітші ақылшысы орыстың айдалған төңкерісшілі социалист Паулу. сол екеуі бірлесіп байласқан бірге жазған байлау қағаздары да бар деп көрсеткен жандарым баулоп ұстаған жерде таба қағазын Қалмыстың жыл суытпай абайдың қалтасынан суырып алмақ еді бірақ ол қағаз өзінің қалық қамын ойлаған шыны мен, және ішіне бүккен сырымен тоғайда қалды мың жандарымның қолына түспес мықты қоймасында қалған еді жұтта қыстауға қоңғалы, қазіргі қалың қыстың ортасына шейін абай аралтөбеде айгерімнің оңаша қыстауында кітап соңында уақыт кешіретін ақшоқыда мағаш нұрғаным ділдә мекендеген абай соңғы жылдары осы арал айгеріммен өзін арнап оңаша қыстау салған еді бұл қыстау семей қаласына көп кіре беріс ақшоқыдан күндік жерде семейгеде салт атпен жүрген қатты жүріс болса бір күнде жетіп қонарлық жерде Арал аралтөбенің жан жақ маңайында 3 шақырым 5-6 шақырым 7-8 шақырым жерлерде көп ел бар жақында ақылбай қыстауы оның аржағында жағында әр рулардан шашырап қонған топталған көп жатақ дейтін жатақтардың қыстаулары болады. айгерім қыстауы ақшоқыдағы Қыстауы ұқсас бұнда да астысты тақтайлы үлкен терезелі кең де жақсы қонақжай бөлмелер бұндағы көршілер дәрме талай солардай бірнеше жас тату көрші қолаң үйлері болатын көршілердің балалары мен абайдың жас немерелерін оқытатын қасен молда дейтін ақсұр Сыпай молда бар абай осы қыстауда биыл бірнеше ай бойында оңаша тыныштықта үнемі кітап оқып айгерім мен ауылдағы жастарға қолы бос көршілерге сол оқыған кітаптарын қызық көркем әңгіме етіп айтып беретін қыстың алғашқайы әсіресе осындай жақсы тыныш бір жаймен бастады бет. бірақ декабрьдің ортасынан бер қарай соңғы он шақты күн аралтөбенің мал иесі адамдарын күдікке салып қыса бастады бір айгерім ғана емес көрші талдыбұлақтағы ақылбай ауылы да бөрлідегі абайдың ескі көршілері қожаның ауылы дейтін ауыл қыстың аңғарынан сескенуге айналды айықпай борай жауған суық күндер үдеп бұл өлкі кейде бауыр деп аталатын кейде байғабыл деп аталатын тұтастау қоңыр адыр болушы еді сай саласында бұлақ қорық қарағаны көп пішендік қоныс өлкелері мол жерлер өзіне егін егуге де қолайлы бірақ осы өңірдің бар байғабылдың өзгі шыңғыс жидебай ақшоқы сияқты қалың ел көп ауылдар мекен еткен жерлерден бөлек бір жайсыздығы тағы бар бауырды қалың қар басады қысы қатты жылдарда шөп жақсы шықпаған жылдарда ең алдымен жұт қысымына ұшырайтын осы бауырдың елі болады егіншілікті кәсіп еткен көп еңбекші бауырдың сол еңбекті кәсіпке қолайлы болғанын ұнатып барып мекен ететін бірақ қысының қаталдығын ойлап бауырдағы әлді әлсіз шаруаның бәрі де жаз жақсы болып шөп шығысы тәуір болса қыстып шенді аса көп жиып қамдап алуға тырысатын анық қалың мол маялар абайдың қыстауы аралтөбеде ақылбай қыстауы талды талдыбұлақта бөрлідегі қожа қыстауларында барлық шыңғыс елінің қазағынан басқаша мол қор болып жиналатын бұл осы өңір елінің сенімсіз қысқа қарсы істейтін қамының үлкені сонымен қатар және бауыр елінің қысқа қарсы жұтқа қарсы екінші амалы тағы бар декабірдің тұсынан бастап өз жерінің аңысын қыспақ дарын қысымын қатты қадағалап ойласа бастайды егер осы бүгінгідей декабрь қысып кете бастаса бауырда қолда арық тұрағын азын аулақ малын ғана қалдырып айдауға жарайтын қой атаулыны қара малды түгелімен ақшоқыға алыстағы жидебайға шыңғысқа алып қашып шұбыртып жөнеледі сонда барып сенімді қыстау құйқалы қорық қара бөктер қалың шыңғыстың қойнауына кіріп кетеді сөйтіп талай қыстың жұтынан осындай ерте қам етіп алысу арқылы малдарын аман алып қалып отырады аралтөбедегі айгерім ауылының екабірдің ортасынан шұғыл ойланып байлаған байлауы осылай болды